14 ақпан күні құтқарушыларға Шымкент қаласындағы Гагарин көшесі бойындағы көп қабатты үйдің тұрғыны арызбен жүгінді. Ол жалғыз басты 80 жастағы зейнеткер тұратын көрші пәтерден көмек көрсетуге ұқсас әртүрлі дауыстар шығатынын айтты. 12 минуттан кейін құтқару қызметінің мамандары жедел жәрдем бригадасы және учаскелік инспектор шақыру орнында болды. Гидравликалық құралдың көмегімен терезе торының бір бөлігін ашып, құтқарушылар пәтерге кіріп үлгерген. Мұндай жағдайды күтпеген зейнеткер шок болып есінен танып, құлап қалады. Өзіне келген әже өз бетімен тұра алмаған соң көмектесіңдер деп шақырған едім дейді. Құтқарушылар зейнеткерді кереуетке жатқызды. Ал дәрігерлер қарт кісіні ауруханаға алып кетеміз деп шешім қабылдады. Сол күні Уәлиханов көшесінің бойында көп пәтерлі үйлердің бірінде анасы жұмыстан қайтып үйіне келсе кіре алмай тұрғанын айтты. Ал үйде 8 жасар ұлы болған. Осы туралы кезекті хабарлама полиция қызметкерлеріне келіп түседі. Құтқарушылар келген соң қолмен гидравликалық домкраттың көмегімен есікті ашуға кірісті. Осы уақытта бала оянып есікке жақындап бөтен дауыстарды естігенде қорқып басқа бөлмеге жасырынған. Құтқарушылар есікті ашып үй-жайдағы балаға ешқандай қауіп төнбегеніне көз жеткізді. Жалпы баланың жағдайы бір қалыпты. Азаматтық қорғау қызметінің алғашқы міндетінің өзі құтқару жұмыстарын жүргізу болып табылады. Шымкент қаласында өткен тәулікте 9 шақырылым болып 7 адам құтқарылды. Ата-аналарға айтатын ескерту, мынау төтенше жағдай департаментінің Шымкент қаласының жедел құтқару жасағының қызметкерлерінің айтатыны ескертпе: ата-аналар үйлеріңізден балдарыңызды тастаған кезде свет, газ, басқа да құбырларды қосылған жылыту құбырларын өшіріп кетуді, және көрші балаларға құтқару қызметтері, полиция, жедел жәрдем қызметінің телефондарын беріп, соларға хабарласу жайлы айтуы дұрыс деп ойлаймыз. Және де егер де газда қойылған, қосылған уақыттарда кішкентай балдарды тастап кетуге ескертеміз. Шымкентте Ишанқұлов көшесінде орналасқан үйлердің бірінде өрт шықты. Өрт туралы хабарлама 101 пультіне 17 ақпанда кешкі сағат 10-ға келіп түскен. Өрт сөндірушілер келгенге дейін от жағатын пеші бар бөлмені қызыл жалын алаулаған. Өрт бүкіл үйді қамтуы мүмкін еді. Тілсіз жауды 2 өрт сөндіру машинасы сөндірді. Құтқару операциясына апаттар медицинасы орталығы мен электриктер қатысқан авариялық бригадалар да келді. Санаулы минуттарда өрт сөндірушілер отты сөндіріп көрші бөлмелерге көшуге мүмкіндік бермеді. Осыған қарамастан от айтарлықтай залал келтірілген. Абырой болғанда адамдар арасында зардап шеккендер жоқ. 16-17 ақпан аралығында түнгі уақытта жол патрульдік полиция экипажының көліктерінің назары Арғынбеков көшесіндегі патрульдейтін Дева Нексия автомобиліне түсті. Ресей Федерациясының мемлекеттік нөмірі артқы жағынан ерекшеленген. Жүргізуші автокөлікті тоқтату талабына бағынбады және газды қосып жылдамдықтарды арттырды. Тәртіп сақшылары бірден ізіне түсуді бастады. Қала бойынша ұстау жоспары жарияланды. Тәртіп бұзушы Нұрсат ықшам ауданына кіріп, бір аулада тоқтап көлігін тастап жүргізуші оқиға орнынан қашып кеткен. Оқиға орнында саусақ іздерін түсіруге криминалистер шақыртылды. Көлік айып тұрағында, тергеу амалдары жүргізілуде. Түркістан облысының полицейлері деструктивті діни ағымдардың қатысуымен 30-дан астам қылмысты ашты. 2019 жылы Түркістан облыстық полиция департаментінің полиция қызметкерлері деструктивті діни ағымдардың ұстанушылардың қатысуымен 34 қылмысты ашқан. Оның ішінде діни араздықты қоздыруға, жеке мүлікті ұрлауға, есірткі құралдарын өткізу мен сақтауға және басқа да қылмыстық құқық бұзушылықтарға байланысты. Сонымен қатар діни практиканы жасыру мен заңсыз медициналық қызмет және емшілік фактісі де анықталған. Аталған кезеңде тәртіп сақшылары 567 адам, діни көзқарасы басқа радикалды ағымдар қатарындағы ұстаушылар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олардың 16-сы діни сипатты бұзған үшін тәртіп бұзушыларға қатысты 5 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұл салынды. Сонымен қатар өткен жылы Түркістан облысы Ішкі істер департаменті экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері дәстүрлі емес діни ағымдарды насихаттаумен айналысатын адамдарды ұстау бойынша бірқатар арнайы операциялар жүргізді. Тінту кезінде күдіктілерден ұялы телефондар, діни мазмұндағы баспа әдебиеті және компьютерлік техника тәркіленген. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеудің барлық материалдары айыптау актілерімен сотқа жіберілді. Водитель автомашины БМВ Загосов 07-023 Анатолий Анатолию Платкова. Право прижимать, останавливать автомашину.
Водитель автомашины боевого загоса 023 Анатолия Анатолия Упадкова. Право прижимается, останавливать автомашину. Көршілер Жамбыл облысының азаматын полиция қызметкерлері дөңгелегінен атып зорға ұстады. Патрульдеу барысында Жамбыл облысы Қаратау аудандағы патрульдік полиция батальонының қызметкерлерімен парталаптарына сәйкес келмеген үшін BMW маркалы автокөлігін тоқтатқан. Құжаттарды тексеру кезінде жүргізушінің көлік құралын жүргізу құқығын растайтын құжаттары жоқ екені анықталды. Полиция қызметкерлері жүргізушінен машинадан шығуды талап етті. Ер адам полицейлерден қашпақ болып кетіп қалады. Тәртіп сақшылары жоғары жылдамдықпен қозғалып, жолда қауіпті жағдай жасаған тәртіп бұзушыны іздей бастады. Ізге түсу барысында полиция қызметкерлері табельдік қарудан ауаға ескерту атты. Алайда жүргізуші тоқтаған жоқ. Тәртіп бұзушыны тоқтату мүмкін болмаған соң екі дөңгелегінен атқан. Көлік салонында екі жолаушы болды. Медициналық куәландыруға жеткізілген жүргізушінің мас күйінде болғаны анықталды. Тәртіп бұзушыға қатысты жеті әкімшілік хаттама толтырылды. Сот қаулысы бойынша 31 жастағы заң бұзушы көлік құралын жүргізу құқығынан 7 жылға айырылды. А по культу сейчас там, пожалуйста. Шинзаш. Шинзаш.